сәлеметсіздер ме? Бүгінгі дәрістің тақырыбы ас қорыту жүйесі, оның жас ерекшеліктері. Жалпы ас қорыту жүйесі адам организміндегі ең негізгі зат алмасу процесі болып табылады. Мұнда тіршілік процестерінің негізі ретінде организмде үздіксіз жүріп отыратын және оның тіршілігіне энергияны бөліп отыратын зат алмасу процесінің бірі осы ас қорыту жүйесі. Мұнда ағзаға қажетті күрделі органикалық заттар, атап айтқанда белок, май, көмірсулар және бейорганикалық заттардан минералды тұздар мен витаминдер және суы бар қоректік заттарды үнемі қабылдап отыру керек. Бірақ органикалық заттар ағзаға түскеннен кейін қорытылып, дененің ұлпасын жасауға қажетті қарапайым заттарға бөлінеді. Ас қорыту жүйесіне ас қорыту мүшелері мен ас қорыту бездері жатады. Атап айтқанда, ас қорыту мүшелеріне ауыз қуысы, жұтқыншақ, өңеш, асқазан, ашішек, тоқ ішек, ал ас қорыту бездеріне үш жұпсеке бездері, бауыр және қарын асты немесе оны ұйқы безі деп атаймыз, осы ұйқы безі жатады. Ас қорыту мүшелерінің қабырғасы үш қабаттан тұрады. Ішкі, ортаңғы және сыртқы қабат. Ішкі қабаты ол сілемейлі шырышты болып келеді. Ортаңғы қабаты бұлшық етті, бірыңғай салалы бұлшық етті болып келеді. Ал сыртқы қабатын сыр қабат деп атайды. Бұлшық етті қабаты екі түрлі жиырылады. Бірі жағы маятник тәрізді жиырылса, екінші перистальтикалық дейді, яғни бүлкілдеп. Осылай екі түрлі жиырылады екен. Маятник тәрізді жиырылғанда ас сөлмен араласады, ал перистальтикалық жиырылғанда ас қорыту жүйесінің бір мүшесінен екінші мүшесіне жылжиды екен. Енді ең бірінші ас қорыту ауыз қуысынан басталады. Ауыз қуысында ол асты шайнау ас қорытудың ең алғашқы кезеңі және ауыз қуысындағы ең негізгі қызметі болып табылады. Шайнауға қозғалмалы тістер, тіл және ұртқа қатысады. Және ауыз қуысына үш жұпсіреке бездерінің өзектері ашылады. Олар шықшыт без, жақ асты және тіл асты безі болып табылады. Енді тамақты жеген кезде жағы ауыз қуысында егер де тамақ сұйық тамақ болса, ол бірден жұтылады, ал қою тамақ болса, ол шайналып ұсақталады да сілекеймен араласып ас қоймалжыңына айналады. Асты шайнап ары қарай жағы жұтқыншаққа өтеді, жұтқыншақтан өңешке өтеді. Мұнда жұту кезінде жұтқыншақта арнайы тетіктер ас қоймалжыңның тыныс жолдарына бармай, өңешке өтуін қамтамасыз етеді. Жұтқыншақ пен өңеште негізінен ас қорытылмайды. Жұтқыншақтың өңешке кіре берісінде сфинктер болады. Сондықтан өңешке өткен ас кері шықпайды. Ал өңештің құрылысына келетін болсақ, өңештің ұзындығы 22-27 сантиметр. Ұзын түтік тәрізді, нәрестелердің өңешінің кілегейлі қабаты нәзік болады, сондықтан ірі ас түйіршіктері оларды оңай жаралайды. Жаңа туған сәбидің өңешінің ұзындығы 10 сантиметр болса, 5 жаста 16 сантиметр, ал 15 жаста 19 сантиметр болады. Ары қарай осы өңештен өткеннен кейін тағам асқазанға барып түседі. Асқазан дейміз, немесе оны қарын дейміз. Мұнда асқазан немесе қарындағы астың қорытылуы толығымен қарын сөлінен бөлінген ферменттердің әсерінен ары қарай қорытылады. Қарын сөлінің құрамында 98% су, 0,3-тен 0,5%-ға дейін тұз қышқылы мен әртүрлі тұздар мен органикалық заттар болады. Қарын сөлінің pH реакциясы қышқылды орта, сол себептен бұл қышқылды ортада белокты ыдырататын пепсиннің, сүт казеин ыдырататын химазин және майды ыдырататын липаза ферменттерінің белсенділігі артады.
Енді ары қарай жағы қарындағы барлық белоктар қорытылып, сонымен бірге жағы тұз қышқылының әсерінен тамақпен түскен бактериялар да қорытыла бастайды. Яғни қарын сөлі бір жағынан қорғаныс қызметінде атқарады. Енді ішектегі ас қорыту. Ішектегі ас қорытуда қарын қуысындағы ас қоймалжыңы химус деп аталады. Мұнда химус қарыннан 12 елі ішекке, яғни ұлтабарға өтеді. Оның ұзындығы 25-30 сантиметр. Ұлтабарға бауырдың өтімен ұйқы безінің өзегі ашылады. Өт, мұнда өт майды эмульцияға, яғни ұсақ май тамшыларына ыдыратады. Ал ұйқы безінің сөлінің құрамында ферменттер болады. Олар май, көмірсу, белокты мономерлерге дейін ыдыратады. Мұндағы жағы белоктарды амин қышқылдарына дейін ыдыратса, көмірсуларда көмірсулардың өздері жағы дисахарид, полисахаридтерді моносахаридтерге дейін ыдыратады. Майларды май қышқылдарына және нелерге, липидтерге ыдыратып, содан кейін мономер түріне айналған осы органикалық заттар осы ішектегі қан мен лимфаға өтіп, ары қарай организмге таралады. Жалпы ащы ішектің қабырғасында асық қоймажылыңы микробүрлер арқылы іске асады. Олардың саны өте көп. Мысалы, 1 метр, миллиметр квадрат ішектің қабырғасында 50 мыңнан 200 миллионға дейін микробүрлер болады екен. Бұл микробүрлер бұлшық еттен және қан мен лимфа тамырынан тұрады. Бұлшық еттің жиырылуы нәтижесінде ыдыраған ас насоспен сорылғандай қан мен лимфаға сіңеді. Асты қорыту мұнда тек тоқ ішекте ғана аяқталады. Тоқ ішекте су қанға сіңеді, ал жоғарыда сіңбеген ас қалдығы тоқ ішектегі бактериялардың әсерінен шіріп, нәжіске айналады. Одан пайда болған улы заттар индол, скатол, фенол және тағы басқа сияқты улы заттар қанға сіңеді. Тоқ ішектен шыққан қан тамырлары бауырға барып, улы заттарды усыздандырады. Тоқ ішектегі бактериялардың тағы бір қызметі өсімдік тамырларының клетчаткаларын ыдырату арқылы тоқ ішектің қабырғасын тітіркендіріп, оның жиырылуын жиілетеді. Соның нәтижесінде нәжістің сыртқа шығарылуы жеңілдейді. Жалпы тоқ ішектің құрылысына келетін болса, мұнда бүйеншек, жоғарыланған жиекшек, көлденең жиекшек, төмендеген сигма тәрізді жиекшек, тікшек бөлімдерінен тұрады. Енді ішек қарынның моторикасына келетін болсақ, мұнда ішек қарын үш қабаттан тұрады. Сыртқы сілемейлі, ортаңғы бұлшық етті және ішкі шырышты. Ас қорыту мүшелерінде ас бұлшық етті қабаттың жиырылуы нәтижесінде жылжиды. Бұлшық ет, атап айтып кеттік, маятник пен перистальтикалық жиырылады деп. Ас қорыту жүйесі негізінен реттелуі ол сілекей бездерінің қызметімен реттеледі. Мұнда жағы ауызға ас түскеннен кейін бірнеше секундта сілекей шығару күшейе бастайды да, сілекейдің бөлінуі рефлекторлы түрде жүйке жүйесінің қатысуымен жүреді. Шайнау барысында ас ауыз қуысындағы тілде, ұртта, ерінің ішкі жағында орналасқан рецепторлар тітіркендіреді. Соның нәтижесінде пайда болған қозу тіл жұтқыншақпен бет жүйкелерінің афференттік талшықтары арқылы сопақша мидағы сілекей шығару орталығына келеді. Бұл жерге келген қозу талданып, талқыланып, жауап қозу туады. Ол афференттік жүйкелер арқылы сілекей бездеріне барады да,
сілекей шығару рефлексі іске қосылады. Сілекей тамақты көргенде, оның есін сезгенде, астың атын айтып әңгімелегенде де бөлінеді. Бұл Иван Павлович Павлов анықтағандай сілекейдің шартты түрде бөлінуі. Бұл рефлекс бұрын көрген, жеген, есін сезген тамақты пайдаланғанда пайда болады. Ал қарын бездерінің қызметінің реттелуінде мұнда үш кезең байқалады. Бірінші күрделі рефлекторлы, екінші қарындық, үшінші ішектік. Бірінші кезең ас қарынға түсер алдында шартты және шартсыз тітіркендіргіштердің нәтижесінде пайда болады. Екінші кезең ас қоймалжыңның түйірлерімен қорытылудан пайда болған заттардың қарын қабырғасын тітіркендіруіне байланысты туады. Жалпы қарын безінің қызметін қарын қабырғасында түзілетін гастрин мен гастрон гормондары реттейді. Гастрин қанға сіңіп, гуморальды жолмен қарын бездерін қоздырады. Гастрин пайда болғанда тұз қышқылының өндірілуі тежеледі. Ал гастрон қарын бездерінің қызметін тежейді. Үшінші кезең мұнда ішектік кезең, мұнда қанға қоздырғыш гормон энтерогастриннің сіңуінен басталады, ал энтерогастерон оны тежейді. Ішектегі астың қорытылуын реттейтін ең жоғары орталық ол мидың гипоталамус бөлігі. Оның хеморецепторларын аш қан тітіркендіреді, бұл орталықтың қызметінің бұзылуы тойымсыздықты тудырады. Ас қорытудың ең жоғары реттеуші орны ол ми қыртысындағы ас қорыту орталығы болып табылады. Ас қорыту жолдарының бәрінен осы орталыққа қозу импульстары келіп тұрады. Сонымен бүгінгі біздің дәрісіміз осымен аяқталды. Назар қойып тыңдағандарыңызға көп рахмет.